1908 жылы Санкт-Петерборда ашылған әйелдер университеті бүкіл Европада ең бірінші алғашқы жалғыз университет болып саналады. Сол 1908 жылы Үмігүлсім Сейчафарқызы Асфендиярова сол университетті бітіріп, осы Ташкенге оралып, еліне оралып, осы бүкіл орталық Азияда ең тұңғыш жоғары білімді әйел дәрігер болып саналады. Жалпы Үмігүлсім Асфендиярова біздің Қазақ ұлттық медицина университетінің қалаушысы Санжар Жафар Асфендияровтың үлкен апайы болып саналады. Сол кезде Санжар Санкт-Петербурга оқуға барған кезде әскери университетке өзі үміттеніп сол жаққа бармақшы болған. Бірақ Үмігүлсім Асфендиярова Санжардың болашақтағы профессиясына үлкен үлесін қосып, ақылын беріп, келешегінде әскери медицина университетіне түскеніне үлкен себепкер болды. Жалпы Үмігүлсім Ташкенде ең бірінші болып ана мен баланың денсаулық сақтауына, медициналық жүйені құруына ең бірінші қалаушысы болған. Сондықтан да бүгінгі шарамыз денсаулық сақтау министрінің қолдауымен, Ақмарал Шерипбайқызы Әлназарованың ұсынысымен осында біз жазда келіп, осы жұмысты атқарып, жергілік әріптестерімізбен бірігіп, осы елшіліктің қолдауымен бүгін халықаралық конференцияны өткізудеміз.